Өңірдегі рұқсат етілмеген орындарға қоқыс тастаған 100-ге жуық адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл туралы Аманат партиясының облыстық филиалы жандағы бақылау комиссиясының отырысында айтылды. Құқық бұзушылықтар экология департаментінің мамандары жүргізген рейд кезінде белгілі болды. Жауаптылар ғарыш сапары бағдарламасы арқылы да космомониторинг жүргізіп, заңсыз қоқыс төгілген 109 нүктені анықтаған. Бұдан бөлек жиында аймақ экологиясын жақсарту, тұрмыстық қатты қалдықтарды өңдеу, қошқар ата қалдықтар көліндегі жұмыстар сөз болды. Комиссия мүшелері қордаланған мәселелерді шешуге қатысты сауалдарын қойып, ұсыныстарын айтты. Жаңа экологиялық кодекс қабылданды. Бұл көпшілікпен, халықпен бірге талқыланып отырып, бұл жерде жаңа осы экологиялық кодексіне жаңа механизм енгізілді. Бұл дегеніміз мына қоршаған ортаға эмиссиялардан түсетін салықтарды 100% қоршаған ортаны қорғау іс-шарасына жұмсау жөнінде. Қазіргі кезде мысалы біздің жүргізілген зерделеу бойынша тек қана 13% ғана жұмсалып отыр. Яғни жаңағы қоршаған ортаға осыны. Оны жасақтау үшін жергілікті атқарушы орган тиісті 3 жылдық бағдарламасын жасау керек және де министрлікпен бірге келісу керек.